Сәлем достар, мен бүгін мына бейнесабақта бір ең алғаш үйренген әнімді үйретейін. Бұл ең оңай мелодиялардың бірі. Алғашқы гитара үйреніп жатқан адамдарға жақсы көмектеседі. АМ аккордын аламыз. Міне. Сұқ саусақ бірінші лад, екінші струна. Ортаңғы саусақ екінші лад, төртінші струна, және үшінші саусақ екінші лад, үшінші струна. Осы аккордты білсеңіз, бұл ән оңай. Және бұл жерде перебор бар. Бұл яғни міне төртінші басты бас бармақпен аламыз. Және сұқ саусақпен көте, және ортаңғы саусақ үшінші және екінші струналарға жауап береді. Яғни былай 4 3 2 3 4 3 2 3 4 3 2 3 былай болады. Басын бірінші көрсетіп жіберейін қалай ойналатынын. Осылай ойналынады. Яғни переход, перебор былай 4 3 2 3 4 3 2 3 4 3 2 3. Аккордтары былай аламыз. Жаңа АМ аккорды екі рет ойнаймыз бұл жерде переборды. Содан кейін кішкентай саусақты аламыз да үшінші ладтағы төртінші струнаға басамыз. Содан кейін екі рет ойнағаннан кейін барлық үшінші саусақтан басқасын барлығын жібереміз. Екі рет ойнаймыз. Содан кейін бас бармақты, ой, кешіріңіздер, ортаңғы саусақты жаңағы орнына қайтадан қоямыз, яғни төртінші струнаға. Содан кейін қайтадан екі рет ойнаймыз. Міне